Армысыздар, көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін скайп арқылы байланысқа Көксу ауданының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысы Әжеева Мәншік Болатқызымен сұхбаттасатын боламыз. Қалыңыз қалай, байланыс қалай, даусымды анық естіп тұрсыз бе, Мәншік Болатқызы? Жақсы. Ендеше сұхбатымызды бірден аудандағы дәл қазіргі ахуалдан бастайық. Шен, сіздердің жұмыстарыңыз жауапты болды ғой. Нендей шаралар атқарылып жатыр? Адам бойынша қазір эпидахуал тұрақты. Қазір уақытта ПТР тесттің оң нәтиже бар коронавирус індеті жағдай аяуда. COVID-19 белгілері бар пневмония сырқаттанушылар тіркелмеді ауданда. Бүгінгі енді қазіргі уақытта екінші толқында дайындық шаралары өткізілуде. Коронавирусты инфекция күресу үшін аудандық ауруханада 65 орындық бөлімше дайындалды. Сондай ақ аталмыш инфекция ұқсас белгілері бар науқастарды екі кабинет дайындалып отырмыз. Барлық медицина қызметкерлерінің коронавирустық инфекцияны анықтау және емдеу алгоритмдері қаулармен диагностикалау және емдеу хаттамалары бойынша оқыту жүргізілді. Жеке қорғану құралдарының және дәрілік препараттар мен медициналық мақсатта бұйымдарын құрылды. Бір рет қолданатын сүлгілер, дезинфекциялық антисептик заттардың қоры бар. Барлық медицина қызметкерлер қорғаныс құралдарымен, бір рет қолданатын бетперделерімен, қолғаптар және антисептиктермен толықтай қамтылған. Жақсы, енді бетперде деп жатырсыз ғой. Қаулыға сәйкес бетперде бағасы 60 теңгеге дейін болу керек. Сіздердің ауданда бетперде бағасы қанша және оны қаншалықты қадағалап жатырсыздар? Жеке меншік дәріханаларда бар ғой, олар бағасын көтеріп тастап жатқан жоқ па? Қазіргі кезде ауданда бәрі дәріханалар енді жеке меншік қой. Алдыңғы аптада 40 теңгеден болып бетперделер осы дүйсенбі бастап 30 теңгеге түсті бағалары. Дәріханалардың барлығында бір айлық жеткілікті қоры бар. Проблемалар жоқ қазір бетпердемен. Енді осы орайда дәрмек жөнінде де айтып өтіңізші, біз енді бірінші толқында жаз мезгілінде қарапайым аспиринді, парацетамолды сабылып іздеп қиналдық. Екінші толқын басталып кеткен жағдайда осындай жағдай орын алуы мүмкін бе? Әлде сіздер қадағалап отырсыздар ма? Екінші толқынға біздерде дайынбыз ауданда. Орталық ауруханаларда барлық дәрі-дәрмектер жеткілікті. Бір ай, екі ай қоры бар. Аудандық ауруханалардың барлығында дәрілер бәрі жеткілікті, дайында отырмыз. Жақсы, біз сіздерге дейін де біраз осы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқарма басшыларымен сұхбаттасып келеміз ғой. Барлығымызда сақадай саймыз дейміз, болмай ақ қойсын. Дегенмен де екінші толқын басталып кеткен жағдайда біз енді байқадық, ол облыс аудан бойынша емес, республика бойынша біз осындай бір кейбір жағдайларға дайын еместігімізді байқадық. Енді екінші толқынға дайынбыз деп жатырмыз. Сіздің ауданда өкпені желдету аппараттар қаншалықты бар, қаншау бар, соны айтып өтсеңіз, қамтылған ба? Енді аудандық аурухананың материалдық техникалық базасы нығайтылып жатыр қазіргі кезде. Қазіргі таңда 31 оттегі концентраторлары бар, 84 өкпені жедел желдету мен 4 рентген аппараты бар, 110 пульсметрлер бар қазір. Оның барлығын дайындап отырмыз. Жақсы, құрал жабдықтармен жабдықталған деп жатырсыз ғой. Екінші толқын деп жатырмыз, иә? Мәншік Болатқызы. Екінші толқын деп жатырмыз. Осы екінші толқын басталып кетті ме? Әлде басталған жоқ па? Сізде тіркелгендер бар ма сіздің ауданда? Екінші толқын басталуда. Неге десең, республика бойынша да қазір өзімізді естіп жатырсыз. Коронавирус инфекциямен ауырған адамдардың саны көбейіп жатыр. Біздің енді ауданда өзімізде қараша айында 14 жағдай келді. Оның ішінде екеуі симптоммен, 12-сі симптомсыз жағдайлар тіркелді. Көбісі сол симптомсыз жағдайлар қарым-қатынасқан адамдардан шықты. Енді олар үй карантинінде ма? Оларды қалай қадағалап жатырсыздар? Қазіргі кезде жағдайлардың барлығын қатынаса болғандардың адамдардың бәрі үй карантинге медицина қызметкерлерімен қадағалауда.
Жақсы, енді қазір кездегі оқу мәселесін айтайықшы. Балалардың мектепке баруы, кезекші сыныптар, ол жақта мектептегі сақтық шаралары қалай сақталған, сіздер оны қаншалықты қадағалап жатырсыздар, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Енді біздің ауданда 25 мектеп бар. 25 мектептердің ішінде 13-ші қазір бізде қашықтан жұмыс істеуде. 12 мектеп штаттық режимде жұмыс атқаруда. Штаттық режимде жұмыс атқаруда енді барлығы жұмыс істейді. 13 мектептің ішінде 113 кезекші топ құрылды. Сол топтың ішінде 2129 бала оқуда. Барлық мектептерді жаңа оқу жолына қарсы мамандары мен мобильдік топтың ішінде бірлесіп мектептердің барлығы дайындығын тексеру жүргізілді. Қазіргі кезде барлық мектептерде санитайзер, тепловизорлар, дезинфекция кемше, жылжымалы бар, сұйық дезинфекциялар, суға құралдары, хлоры бар адамдары құралдары, вакцинаға қарсы сабақтармен мектептердің барлығы етті. Жақсы, енді оқушылар, яғни балаларын кезекші сыныпқа оқытуға өтініш берген ата-аналардың саны оқушылар көп пе, әлде үйден оқытайық деп өтініш бергендер көп пе? Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Қазір енді кезекші топ үйде оқитын балалардың саны көп, кезекші топқа қарағанда. Аудан бойынша 7639 бала болса, оқушы болса, аудан бойынша соның 2129-ы кезекші топта оқуда. Жақсы, енді ол себебі кезекші топтардың 15 баладан артылмау керек. Яғни бір сыныпта 15 оқушы оқып жатыр ма? Иә, 15 оқушы оқиды бір сыныпта, одан асуға болмайды. 20 минут сайын қол жуу керек деген сияқты, ол сақтық шараларын сақтап жатыр ғой, иә, оқушылар? Барлық сақталуда, иә, жаңа айтып кеттім ғой, мен барлық мектептерде бүкіл құралдардың барлығы қамтамасыз етілген, айлық екі айлық қорлар бар, санитарлық талаптары сақталды барлық мектептерде. Балабақша жөнінде айтып өтсеңізші, балабақша, қанша балабақша бар сіздің ауданда, және де оларда сақтық шаралар қалай сақталған, жұмыс жасап тұр ма, әлде жұмысын тоқтатқан балабақшалар бар ма? Бізде 15 балабақша бар ауданда, барлығы жұмыс істеп тұр, жұмыс дегенде толық жұмыс істемейді, кезекші топтар бар. Жаңа мектептер, сыныптар сияқты 15 баладан, саны 15 баладан аспау керек. Сол үшін біздерді қазір 15 балабақшада 51 топ бар. Бұл 51 топ та жұмыс істеуде. Онда 501 бала тәрбиеленуде. Санитарлық талаптар толық сақталуда. Біздерде сол осы жаңа оқу жылына басында балабақша мектептерді бірге тексердік. Сол кезде барлығы дайындығын тексеруді жүргізді. Енді мектептер сияқты балабақшаларда барлық санитайзерлерді де, тепловизорлар барлығында алынды. Балалар қазір сүзгі арқылы қабылданады. Температуралар өлшеулер қабылданған, күнделікті жұмыстар сол температура өлшеп қабылданады. Және ғимаратқа кіру кезінде санитайзерлер міндетті түрде ілулі тұр барлық балабақшаларда. Кіреберісте дезинфекциялық кілемшелері орнатылған. Топтарларда ауа тазалаудың жұмыстары жүргізілуде. Және квадрицит шамдарды алынған, солармен үй топтардың ауасы, дезинфекциялар жұмыстар жүргізіледі сол шамдар. Және балабақшаның тәрбиешілері, барлық жұмыс қызметкерлері өздерінің жеке қорғау заттары қамтылған, бетперделермен, толық санитарлық антисептиктермен қамтылды. Жақсы, енді әр атана өзінің баласына жауапкершілікпен қарайды ғой, дегенмен де жаңағы мектепке де барып жатыр оқушылар, балабақшаға да тапсырып жатыр деген сияқты. Сол кезекші сыныптардың жаңағы балабақшадағы балалардың қол жуу, 20 минут сайын қол жууы, және де баланың жеке осы жағдайға дайын екендігін қаншалықты қадағалап жатырсыздар, оларға сабақтар өткізіле ме, осынша уақытта қол жуу керек деген сияқты, енді олар бала ғой. Бұл сұрақты қойып тұрған себебім, екінші толқын балаларға көбірек әсер етеді дейді де, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Енді біздерде балабақша жұмыс істейді, медициналық, әрбір балабақшада медициналық қызметкерлері бар, медициналық қызметкерлері толық сол жұмысы өздері атқарады. Сол сабақ сынып сағаттарын
өздеріңгі топтарда түсіндіру жұмыстарын сол медицина қызметкерлері өткізеді. Жақсы, енді орта және шағын кәсіпкерлікте қандай жаңалықтар болып жатыр? Сол жөнінде айтып өтсеңіз, олар енді қаулы бойынша қандай шектеулер оларға енгізілген? Қазір енді өздеріңіз білесіз ғой, Алматы облысы бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің 32-ші қаулысы шықты осы қараша айында, 20-ші қарашада. Сол қаулы бойынша біздерде біраз нысандар тоқтатылды, қызмет тоқтатылды. Оның ішінде 50 орыннан асқан жоғары қоғамдық тамақтану объектілері тоқтатылды, ойын сауық нысандар тоқтатылды, бассейндер және ойын мекемелер тоқтатылды. Қызметтер тоқтатылды. Енді шектеулі іс-шаралар өткізіледі нысандарға. Ол енді басқа үйде ұжымдық салтанатты отбасылық және бұқаралық іс-шараларды өткізуге қатаң тыйым салынды. Оны өзіңіз де естіп жатырған боларсыз. Одан кейін біраз нысандарға жұмыс кестесі қысқартылды. Ол 30% аспайтын және толымды 30% аспайтын азық-түлік базарлар, сауда нысандары, мұқшалар, сауналар, солардың жұмыс кезегі қысқартылды. Енді басқа нысандарға осы республикамыздың бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің 37-ші қаулысы бойынша санитарлық талаптарды ережелерді орындалу кезінде қызметтеріне рұқсат берілген. Жақсы. Енді Шалғайда орналасқан ауыл тұрғыны ковидке шалдықса, оны аудан орталығына жеткізу қаншалықты қадағаланған сіздерде? Қалай ұйымдастырылған? Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Енді біздерде ауылдық округтарынан осындай науқастар шығып, әлі соған қарым-қастар, енді ковидке шалдықса, жедел медициналық көмек көрсету көлігімен аудандық орталық ауруханаға алып келінеді. Бұл жерден содан кейін ПЦР тесттерін өткізілгеннен кейін дәрігерлер шешеді. Оны осы ауруханада қалады ма, әлде оны Талдықорған қаласының жұқпалы ауруханаларына жатқызылады. Жақсы, мемлекеттік мекемелердегі қызметкерлердің енді қаулыға сәйкес 60-40 жұмыс кестесін қалай қадағалап жатырсыздар? Енді жартысы онлайн үйде отырып, яғни жартысы жаңағы мекемеге келіп жұмыс жасау керек деген қаулыға сай сондай бар ғой? Сол жөнінде? Иә. Оны қаншалық қадағалап жатырсыздар? 32-ші қаулысы бойынша 60% мемлекеттік қызметкерлер енді қашықтан жұмыс істеу керек, но бұл жерде мен айтайын дегенім, штаттық кестеде 30 адамнан астам қызметкер болған кезде тек жағдайда сол кезде тек осы қаулының талаптары енгізіледі. Бұл мәселе енді көбісіне мобильдік топтар қарайды рейд өткізу кезінде. Сіздерде қанша мобильдік топ құрылған? Қазіргі кезінде біздерде аудан бойынша 11 мобильдік топтар бар. Олар күнделікті бір рет, екі рет рейдтер жүргізіледі. Демалыс күндерде рейдтер жүргізіледі. Біздердің өзіміздің демалыс күні базарларымыз бар, солғанда да мобильді топтар шығады. Жұмыс енді рейдтер тоқтатылмайды, біздерді аудан бойынша рейдтер жүргізілуде. Мәншік Болатқызы, мен сізге мынандай бір сұрақ қояйыншы. Жаз мезгілінде халық арасында бір Қытайдан келген дәрілер таратылды. Ол ешқандай арнай қаулда жазылмаған құрамы белгісіз дәрілердің таратылуын қалай түсіндіріп өтесіз? Ол жөнінде естігеніңіз бар ма? Мәселен, мен осы дәріні алып, ішіп, осы індеттен жазылдым, аурудан жазылдым деген ақпараттар тарады. Сіздің естігеніңіз бар ма осы жөнінде? Ол арнай дәріханада сатылған жоқ. Өзім жалпы ондай естіген жоқым. Енді дәрігер ретінде мен ойлаймын, құрама белгісіз дәрілерді қабылдауға болмайды. Неге десең, олар адам ағзасына зиян келтіруі мүмкін. Дәрілерді медициналық қызметкерлері бергендегі медицина қызметкерлерінің тексеруімен, солардың несімен нұсқаулықтарымен қабылдау керек. Солай деп ойлаймын. Енді ол Қытайдың дәрілеріне бұлай естуін болды, но бұлай өзім естіген жоқпын жалпы. Туысқандарынан әріптестерден қолданды, қосында болды. Яғни ешқандай шағым түскен жоқ, ешқандай ақпарат білген жоқсыз? Жоқ.
Балаларды қалай сақтау керек, қалай жалпы өзімізге сақтану керек, маман ретінде берер кеңесіңіз бар ма? Енді қазір балаларды енді кішкене қауіпсіз жағдай болады деп ойлаймын. Неге сен қазір біздер өзіңізді естіп отырсыз, облыстық ауданда қазір тұмау, жеті респираторлық вирусная инфекция қосылып жатыр мына ковид инфекциясына. Сол үшін енді мына вирустың өзінің мутациялары бар ғой. Сол үшін кішкене клиникалық симптомдар мүмкін, өзгерістер болу мүмкін деп ойлаймын. А былай енді клиникалық симптомы болғанда да медициналық қызметкерлер өздерінің хаттамасы бойынша емдейді ғой оны. Қандай клиникалық симптом болмаса да. Ол енді медициналық қызметкерлердің қолында. Енді айтатын тек мен қазір айтатын, мен маска режимін сақтау керек. Өзімше санитар талаптар, қаулылар, бас мемлекет санитарлық дәрігерінің қаулылары шыққанда барлық санитар талаптарды соны сақтау керек. Я мына бұл сұрақты енді сізге маман ретінде осы бір кеңес беріңіз деп отыруымның себебі, қоғамдық жаңағы көліктерде байқаймыз ғой, бетпердені киеміз, бірақ оны түсіріп қойып, иекке киіп қоямыз. Иегімізге түсіріп қойып қоямыз бетпердені. Сол кісілерге бір кішкене кеңес беріп өтсеңіз, бұл індет енді бізге ауру тыныс алу арқылы жұғады емес пе? Дұрыс па менің түсінгенім? Иә. Сол себептен бізде санитарлық тараптар талаптар сол ба. Ең бастысы сол маска режимін сақтау деп айтылып отыр, айтамыз ғой бәрлеріне. Өзі ауылда неде ауданда жүргендерде, көшеде өткенде де, магазинге де барғанда, сауда орталықтарына барғанда бәрін енді көргенде айтамыз, маскаларыңызды киіңіз, бетпердеңізді түсірмеңіз, неге десең сіздер өзіңіздің денсаулығыңызды да ойлау керек деп. Бұл енді барлық мобильный топтың мүшелері де айтылып отыр, мына акиматтың енді жұмысшылары да жүргенде бәріміз айтамыз. Түсінігіне қалай кім түсінеді енді солай болады ғой. Иә, жауапкершілігіміз төмендеу болып жатыр, иә, Мәншүк ханым. Әрбір адамның өзіне жауапкершілігі болады, өзінің денсаулығын ойлау керек. Өзінің денсаулығын ойламаса енді басқа адамдардың, туысқандардың денсаулығын ойлау керек. Сол үшін осы талаптарды сақтамаса енді өзі бәріміз жабылып болса да санитар талаптарды сақтау керекпіз. Неге десе, індетке қарсы іс-шаралардың бірінші сол осы ғой, бетперделер тағу. Жақсы, енді Мәншүк Болатқызы, мына екінші толқын балаларға қауіптірек деп жатырмыз ғой, сол қаншалықты рас, расымен де балаларға қауіптірек пе, соны айтып өтіңізші, әлде бұл жалған ақпарат па? Қазір енді оны ақпараттар болып жатыр ғой, енді нақты аудан бойынша біздерде балалар ауырған, балалардың арасында ауру шыққан жоқ. Сол үшін қалай клиника симптомдар болғаны білмеймін мен. Медицина қызметкерлерімен өзім сұхбаттасқанда ондай өзгерістер жоқ деп айтты. Енді мен өзім не ауруларды қабылдамаймын ғой, көбінше сол медицина қызметкерлердің сөзіне қарап солардың сұхбаттап. Жақсы, Мәншүк ханым, менің сізге қояр сұрағым аяқталды. Сіздің алып қосарыңыз болса, мархабат, тыңдап тұрмыз. Енді құрметті облыс аудан тұрғындарын айтатын, қазіргі мына екінші толқын, коронавирустың екінші толқынына жол бермеу үшін өзіміз денсаулығымызды ойлау керекпіз. Өзіміз мынандай талаптарды, індетке қарсы қойылып тұрған талаптарды бәрін сақтау керекпіз. Өзіміздің денсаулығымызды ойлау керекпіз, және арамызда жүрген, қарым қатынаста болған адамдардың да денсаулығын ойлау керек. Сол үшін осы іс шараларды бәрін орындау. Жақсы. Мәншүк Болатқызы, әңгімеңізге рахмет, біраз ақпарат бердіңіз, жұмысыңызға береке тілейміз. Рахмет. Сіздерге жұмысыңызға табысты болсын. Рахмет. Құрметті көрермен, бүгінгі онлайн сұхбатта Көксу ауданының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысы Әжеева Мәншүк Болатқызы болатын. Біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Лайым, індетсіз, бейбіт күнде сұхбаттасуға жазсын. Аман, сау болыңыздар.